Армысыздар, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Республикалық бюджет трансферті есебінен берілген 9 миллиард теңгенің көп бөлігі әлеуметтік сипаттағы төлемдерге жұмсалады. Бұл туралы бүгін облыстық мәслихаттың кезектен тыс 21-ші сессиясында белгілі болды. Қалған қаражаттың игілігінің қай салалары көреді? Тірек ауылдарға ерекше көңіл бөлудің мәнісі неде? Ақбаян Сұлтанмұратованың репортажында. Облыс экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Рузия Айдашеваның айтуынша қалған сома білім беру саласын дамытуға, қатерлі ісік және ВИЧ инфекциясын жұқтырғандарды емдеуге арналған препараттарды сатып алуға, қалада жас отбасыларға арналған тұрғын үйлердің құрылысына жұмсалады. Будут выплачиваться ежемесячные доплаты. Трансферт есебіндегі 9 миллиард теңгенің 2 миллиард 674 миллион теңгесін мемлекеттік мекемелердің қызметкерлерінің жалақысына үстеме ретінде төлеуге, 23 миллион теңге қаражатты әлеуметтік төлемдерге, 104 миллион теңгеден астам қаражатты шәкіртақы мен жұмыссыздарға техникалық мамандық алу курстарына бөлуді ұсынамыз. 10 миллион теңгеді денсаулық сақтау басқармасына қатерлі ісік аурулары және ВИЧ инфекциясын жұқтырғандарды емдеуге қосымша дәрі-дәрмек алуға бөлу қажет. Тірек ауылдарды дамыту бүгін тағы да талқыланды. Облыс аумағында 8 аудандағы 26 елді мекенді абаттандыру қолға алынбақшы. Жобаға сәйкес тірек ауыл мәртебесіне Алға ауданының Маржанбұлақ елді мекені, Байғанинің Жарлысы мен Жарғамысы, Ырғыздың Құтыгөлі мен Құрылыс, Қарғалының Петропавловка, Мәртөктің Жайсаң және Родниковка және өзге де аудандардың бірнеше ауылдары ие болмақ. Опорный сельский населенный пункт – это благоустроенный населенный пункт. Трек ауыл болатын елді мекен бұл дамыған әлеметтік инженерлік инфрақұрылымы бар, мемлекеттік білім беру денсаулық сақтау қаржылай делдалдық, мәдени демалыс және сервистік қызмет көрсететін, абаттандырылған ауыл, қаладан немесе аудан орталығынан 20 шақырымнан кем емес қашықтықта орналасуы керек. Жоғарыда аталған елді мекендердің барлығы осы талаптарға жауап береді. Облыстық мәслихат депутаттарының назарына ұсынылған тірек ауылдық елді мекендердің 20-сында орталықтандырылған су жүйесі бар, 9-ына көгілдір отын жүргізілген. Болашақта аталған елді мекендерге шағын және орта бизнесті дамыту жоспарланып отыр. Дені ауыл шаруашылығына қатысты кәсіп болмақ. Құны 9 миллиард теңге болатын 254 жобаны жүзеге асыру көзделген. Ақбаян Сұлтанмұрат, Марат Ақажанов, Тәулік. Бүгін Ақтөбеге Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Айгүлі Салафиева бастаған жұмыс тобы келді. Делегация құрамында қаржылық бақылау комитеті, Нұр Отан партиясының өкілдері, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және құрылыс ұлттық палатасы басшылығынан адамдар бар. Олар облыста терма жаңғырту бағдарламасының жүзеге асу барысымен танысып, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласына қатысты мәселелердің шешілу жолдарын қарайды. Мемлекеттік органдарға, партия Нұр Отанға, депутаттармен бірігіп отырып, үкімет емес ұйымдармен бірігіп отырып, мемлекеттік бағдарламалардың іске асыру жөнін қатты бақылауға алу туралы тапсырма берген болатын. Осымен бірге сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу жөніндегі қатты жұмыс ұйымдастыруға тапсырма берген болатын. Осы мәселе бойынша Нұр Отан партиясының орталық аппаратының тапсырмасы бойынша біз бір ұйым болып, бір делегация болып, осы Ақтөбе облысына келіп отырмыз. Осының ішінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының жаңғырту бағдарламасын іске асыру, қандай проблемалар бар, қандай мәселелер бар, қандай ұсыныстар бар жергілікті жерлерде, осындай ақпарат жинауға келіп отырмыз. Айгүл Салафиева бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалы ғимаратында пәтер иелері кооперативтерінің төрағалары мен тұрғындар үшін қоғамдық қабылдау өткізді. Астаналық меймандардың іссапары 2 күнге жалғасады. Айгүл Салафиева облысқа қатысты мәселелер 17 сәуірде парламент отырысында қаралатынын жеткізді. Жыл басынан бері қаламызда 66 жол апаты жаяу жүргіншілер жолағында орын алыпты. 5 жаяу жүргінші қайтыс болса, 63 түрлі дене жарақатын алған. Осы сандарды азайту мақсатында бүгін әкімшілік полиция басқармасы облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығымен бірігіп рейд өткізді. Қазақ-орыс халықаралық университетінің еріктілер тобы жаяу жүргіншілерге түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, ақпараттық парақшалар таратты. Шара туралы толығырақ Ғалия Серікқызы әңгімелейді. Жаяу жүргіншілер жол қозғалысына қатысушылардың ең әлсіз санатына жататындардың бірі болып есептеледі. Жүргізушілермен салыстырғанда олар физикалық тұрғыдан қорғансыз болып келеді. Және олардың қатысуымен орын алған жол көлік оқиғалары әдетте жаяу жүргіншілерді өлімге әкеліп соқтыратында жайттар кездесіп жатады. Жыл басталған бері қаламызда дәл осы әлсіз күре тамырда 5 жаяу жүргінші жан тәсілім еткен жоғарыда айтып өткенбіз. Ал 63 түрлі дене жарақатын алған. Бұл дабыл қағуға тұрарлық статистика. Мұны азайтудың жолы қандай? Бүгін әкімшілік полиция басқармасы облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығымен бірігіп жолдағы жаяу жүргінші ұраны
барысын, Уран шеңберінде рейдтік іс-шаралар ұйымдастырып отыр. Бұл мақсатта адамдар жұмысқа, балалар мектепке баратын уақытта жаяу жүргіншілердің қатысуымен болатын, жиі кездесетін жаңағы орындарда осындай жаңағы жол патрульдік полиция экипаждарын қою арқылы осының санын, осындай жол көлік оқиғаларының санын азайту мақсатында осындай акция жүргізіліп жатыр. Жаяу жүргіншілер жолындағы көлік апатына көбіне мектеп жасындағы балалар мен жастар ұшырайды. Еңбекке қабілетті жастағы адамдардың өлуі немесе жарақат алуы қоғам үшін өзекті тақырып. Сол себепті тұрғындарға жолдан өту мәдениетін қалыптастыру кезек күттірмейтін мәселе. Жаяу жүргіншілер жолағында болатын апаттардың санын азайтып, мұндай келеңсіздікке қоғам назарын аударту мақсатында өткен шараға еріктілер де атсалысты. Бұл акцияның біздің қоғамға маңызы, қазіргі таңдағы жол ережесін бұзып жатқан көп жастарға, яғни сонымен қатар қоғамдағы адамдарға жол ережесін үйрету мақсатында, дәріптеу мақсатында осындай іс-шара жүргізіп жатырмыз. Бұл іс-шараның осы қаламызға берер әсері мол деп ойлаймын. Себебі қазіргі таңда жол көлік апатынан қаза тауып жатқан адамдар саны азаймаса, көбеймесе азайып жатқан жоқ. Олар қала халқына ақпараттық парақшалар таратып, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жол көлік апатынан қайтыс болғандар саны қан айналым жүйесі мен онкологиялық аурулардан кейінгі үшінші орында. Бұл статистикаға жаяу жүргіншілер жолағанда қаза табатындар да кіреді. Жол ешқашан қателікті кешірмейді. Сол себепті жол ережелерін сақтау баршамыздың қауіпсіздігіміздің кепілі. Ғалия Серікқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбе халқының саны бүгін үшеммен толықты. Бақытты атана Руслан мен Надежда Байсаевтар. Үшемдік өмірге келген Надежда көп балалы ана атанды. Жас босанған ана мен сәбилердің жағдайы қалай? Үшемнің отбасына қандай көмек көрсетіледі? Ақбайын Сұлтан Мұратованың репортажында. Жаңадан ашылған облыстық аурухананың босану бөлімшесінде бұл алғаш рет дүниеге келген үшем жас босанған келіншектің айтуынша, алғашқы ультрадыбыстық тексеру кезінде егіздер дүниеге келеді деген. Сол себепті Байсаевтар тек қана екі сәбиге ғана ат дайындап үлгеріпті, ал үшінші қыздың есімі қалай болады, олар әлі ойланып жатыр. Надежда мен Руслан Байсаевтардың үшемнен бөлек 12 жастағы Екатерина, 4 жасар Георгий есімді ұлқызы бар. 33 жастағы келіншек босану бөлімшесіне бүгін күндіз түскен. Айы күні жеткен Надежда өз күшімен босаныпты. Байсаевтар отбасы бір ұл екі қызбен толықты. Шәмілдің салмағы 3 келі, ал қарындастары 2 келі 800 және 2 келі 600 грамм. Бұл жағдай дәрігерлердің өзін таңғалдырды. Өйткені үшем немесе төртемге аяғы ауыр келіншектерді кесір-тілігінсіз отасы босандыру жағдайлары өте сирек, дейді ақ-қалаттылар. Женщина себя чувствует прекрасно. Қазір ананың да балалардың да жағдайы қанағаттанарлық. Балалардың бәрінің айы күні жеткен. Келіншектің аман есен аяқ қолын бауырына алғанына қуаныштымыз. Бәрі ойдағыдай болса, жалпы палата ауыстырып 4-5 күннен соң шығарамыз. Надежда бөпелерімен арнайы босану паласына орналастырылған, заманауи үлгіде жабдықталған палатада ана мен балаға қажетінің бәрі бар. Арнайы қондырғы арқылы сәбилердің тыныс алуы, дене температурасы қадағаланып отырады. Дәрігерлік көмек тегін. Әлі есімді жиялар емеспін. Күйеуім мен балаларымның әжесі де бұл жаңалыққа аң-таң болды. Өйткені бұған дейін тексерілгенімде егіз деген болатын. Сосын тек екі есім әзірлеп қойғанбыз. София Шамиль деген. Енді кенже қызға кім деп ат қоярымызды ойланып отырмыз. Егіздер жолдасымның тұқымында бар. Надежда дүкенші, отағасы құрылысшы болып еңбек етеді. Бір сәтте көп балалы отбасына айналған Байсаевтар қалада тұрғандарына біраз уақыт болса да жеке баспаналары жоқ, пәтер жалдап күн кешуде. Ақбайын Сұлтанмұратов, Алексей Оразов, Тәулік. Нөмір бірінші балалар музыка мектебінің тәрбиеленушілері Қарағандыда өткен республикалық байқаудан олжалы оралды. 26-29 наурыз аралығында өткен жас музыканттардың 48-ші республикалық фестиваль байқауында ронды шекті ысқылы аспаптар ансамблі 2-ші орынды иемденді. Ал жекелей орындауда 6 жасар Жолтыма Алияна 3-ші орынды қанжығасына байлады. Нөмір бірінші балалар музыка мектебінің ұжымы бұл сайысқа өткен жылдың қазан айынан бастап дайындалыпты. Ансамбль фестивальға Карл Дженкинстің Палладиосы мен Халғаны Гәккуді алып барған. Республиканский конкурс проводится в трех этапах. Республикалық сайысқа өту үшін үш кезеңнен өту керек. Алдымен қаладан, сосын облыстан тек бас жүлдені иемдену керек. Сол кезде ғана республикаға жол ашылады. Біз осы асулардан өтіп, басты бәсекеге жолдама алдық. Ол жерде де облыс намысын абыройлы қорғадық. Жарыс деңгейі өте жоғары. Өйткені онда 17 жасқа дейінгілер өнер көрсетті. Ұжым болып шығарманы жақсы орындап шықтық. Концертмейстер Капатерина Абрамованың да елеулі еңбегі бар.
Он скрипкашыдан құралған рондо ішекті ысқылы аспаптыр ансамбілі жүлделі екінші орынды емдеді. Ансамбль мүшесі 6 жасар Лиана Жолтума жеке өнер көрсетуде халғаны гәккуді орындап, үшінші орынды қанжығасына байлады. Жетекші ансамбльдің өте жасы екенін айтады. Скрипка үйреніп жүргеніне 3 жыл болған ансамбль мүшелерінің атышулы классикалық туынды мен халық әнін нақышына келтіре орындап шыққаны үлкен жетістік деп отыр. Қазан айынан бері демалыс мерекені ескермей үлкен табандылық көрсетіп, бәйгені олжалаған оларды мектеп ұжымы да мақтан тұтады. Аспабымен жеті жасымнан айналсамын, мен ешкім қинамайды. Өзім кішкентай кезімнен бастап скрипка аспабына құмар болдым. Және де осы Қарағанды облысында өткен конкурс соншалықты қиын болды деп айта алмаймын, бірақ бәсекелестеріміз қатты болды. Біз өзімізді үлкен дәрежеде көрсеттік. 15 облыстан келді, біз өзімізді, мен ойлаймын, өзімізді біз үлкен дәрежеде көрсеттік. Және де мен Айман Мұсахаджаева, Жамиля Серкебаева сияқты адамдарға скрипка аспабында ойнайтын апайларымызға еліктеймін. Жеңісімді мен ата-анама және де осы бірінші музыкалық мектептегі барлық оқушыларға және де ұстаздарыма арнаймын. Біз ансамблімен 4 президент ойнаймыз. Біріншісі Папури, екіншісі Паганини, үшіншісі Паладди, ал төртіншісі Аранжо Буги. Мен деген атақты скрипачтарға еліктеймін. Паганини деген сияқты. Жеңісімді өз мектебіме, ата-аналарыма, мұғалімдеріме арнаймын. Жарыс онша қиын болған жоқ, бірақ қарсыластарымыз өте қатты болды. Олар деген мектепті бітірген, және кейбірлері мұғалімсізді келді. Олар деген өте қатты ойнады, және біз деген ең кішісі болды ғойақтағы, бірақ өзімізді көрсете алдық. Бұл жүлде ансамбльдің алғашқы жүлдесі. Музыкалық топтың ендігі межесі халықаралық байқауда топ жару. Ғалия Серікқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы осындай болды. Назар салғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.